Жануарлар дүниесі экологияның маңызды бір саласы, сондықтан жануарлар дүниесін қорғау, өсімін молайту және тиімді пайдалану экологияны дамытуда үлкен рөл атқарады. Соның ішінде балық шаруашылығы жан-жануарлар әлемінің айнымас бір бөлігі болып табылады. Қазақстан балық ресурстарына өте бай, елдің экологиялық қана емес, экономикалық дамуында да бұл саланың үлесі зор. Соңғы уақытта бұл салада үлкен жұмыстар атқарылуда. Толығырақ тілші материалында. Жамбыл облысының балық шаруашылығы әлеуетін дамыту мақсатында 2020 жылы Жамбыл облысының балық шаруашылығын дамыту өңірлік бағдарламасы бекілген болатын. Бағдарламаға сәйкес 2023 жылы облысымыздың аумағындағы 666,1 тонна тауарлы балық өсіру көзделген. 2023 жылдың қорытындысымен 867,6 тонна тауарлы балық өндіріліп, бағдарламадағы көрсеткіш 30% артық орындалыпты. Қазіргі таңда Жамбыл облысының аумағында 131 жергілікті маңызы бар балық шаруашылық су айдыны бар. Сонымен қатар бізде республикалық маңызы бар Балқаш көлінің 18 учаскесі бар. Олардың бәрі бекітілген, 18 учаскесі Балқаштың. Сонымен қатар бүгінгі күнде біздің осы жергілікті маңызы бар балық шаруашылық су айдындарының 131-нің 105-і табиғат пайдаланушыларға бекітіліп берілген. Сондай-ақ мемлекет тарапынан аква өсірумен айналысып жатқан кәсіпкерлерге көптеген қолдаулар көрсетілуде. 2023 жылы жергілікті бюджеттен аква өсіруді субсидиялауға 281 миллион теңге қаражат бөлініп, кезекте кезет ақпараттық жүйелер платформасының балықшы ақпараттық сервис арқылы аква өсіруге 18 өтінім берушілерден балық азықтарын сатып алу және балық өсіру материалын сатып алу шығыстарын өтеу субсидияларына 45 өтінім беріліп, сатып алу шығындарын өтеу субсидиясының сомасы 222 миллион теңгені құраған. Аква өсіруді біз мемлекет тарапынан субсидияламыз. Атап айтқанда, субсидияның 5 бағыты бар бізде. Ол біріншісі, балық өсіру кезінде пайдаланылатын азықтарды сатып алу шығыстарының 30%, балық өсіру материалын сатып алу шығыстарының 50%, балық өсіру биологиялық негіздемесін сатып алу шығыстарының 50%, дәрілік препаратты сатып алу шығыстарының 50%, және балық басын толықтыратын аналық балық үйірін сатып алу және оларды күтіп ұстау шығыстарының 50% өтеу арқылы аква өсіру балық өсіру шаруашылық өнімінің өзіндік құн төмендетуге арналады. Айта кетейік, ағымдағы жылы жергілікті бюджеттен аква өсіруді субсидиялауға 200 миллион теңге бөлініпті. Наргиза Төреқұл, Нұрқадыр Үрімхан, Азамат Бескенов, 7-7 News.